Енді Қытай сасымайды бір сөзімен айтқанда. 40 мың теңгеге достар оригинал iPhone. Бір жыл гарантия. Качествосын қараңыздар. Наушник, зарядка USB көрсетеді. Бұл өте керемет нәтиже достар. Бұл оригинал деп 100% мен айта аламын. Фонши. Тұрма бәрі запечатаны мәне қараңыз. Мына посылканың ішінде достар. Сәлем достар, сіздермен кереметтей Нұр арнасы. Бүгін біз сіздермен керемет дегендей керемет посылка ашатын боламыз достар. Бүгін бізде мына посылканың ішінде достар iPhone. AliExpress сайтынан iPhone заказ бердік достар. Қазір осы iPhone-ды достар сіздермен бірге ашатын боламыз. Я достым, бұл iPhone міне қараңыздар, бізге келген керемет Нұр арнасына келген, міне қараңыздар, керемет Нұр арнасына келіпті. Бұл достар оригинал iPhone. Мына оригинал iPhone-ды қазір сіздермен бірге ашамыз және сіздерге айтарым, осы iPhone-ды достар, оригинал iPhone-ды менің бір подписчигім ұтып ала алады. Я достым, біздің алдыңғы смартфонның жеңімпазын біздің Instagram және YouTube желімізде көріп кете аласыз, кім жеңгенін, кімге барғанын бәрін. Және де осы, міне осы iPhone-ды, осы iOS желісінде құрылған iPhone-ды, смартфонды мен өз подписчигіме табыстайтын боламын. Жеткізу бәрі тегін болады. Осы iPhone-ды ұтып алуға шарттардың бәрі видеоның соңында болады достар. Көп кітірмей, көп уақытты созбай достар, сіздермен бірге iPhone-ды ашайық. Ал достар, ашайық. Бісміллә деп. Опа. Міне қараңыздар достар, iPhone-ды ішінде бір нәрсе жүгіріп жүр, қараңыздар. Не екенін білмеймін, бірақ iPhone-ның ішінде не жүгіруі мүмкін. Так. Мынаны былай ашайық. Енді сатушы жақсы қаптаған екен, достар. Мынау бізде не бұл? А, бұл чехолға жабыстырып қоятын, достар, қараңыздар. Міне чехолға жабыстырып қоямыз да, былай қолмен ұстап жүруге, бір жерге жабыстырып, бір жерге қойып қоюға өте ыңғайлы. Автокөлік жүргізушілерге бұл өте ыңғайлы. Подарка салып жүрген екен ішіне. Және iPhone-ның өзі достар, қараңыздар. iPhone-ды қараңыздар, міне iPhone-ды қазір ашамыз. Қысып ұстаған екен. Опа. Міне аштым. Мына жерде тағы бір нәрсе салып қойды. Я достар, міне iPhone SE бізге подаркаға чехол салып жіберді, қараңыздар. Әй достым, мына чехолды мына жаққа қоя тұрайық. Бізге тағы да қосымша мынандай стекло салып жіберген достар, экранды қорғау үшін. Бұны да қоя тұрайық. Міне және де гарантийный талон. Достар, бұл гарантийный талон мына телефонға бір жылға жұмыс істейді. Бір жыл жаңағы сатушы бір жыл гарантия береді достар. Және де біз осы қазір iPhone-ды оригинал екен сіздермен бірге тексеретін боламыз. Бұның камерасын тексереміз, дауысын тексереміз, жан жақтағы корпустарын тексереміз, бәрін тексереміз және ең бастысы серийный номермен тексеретін боламыз. Я достар, міне бәрі запечатаны қараңыздар. Сіздерге көрініп тұр ма? Бәрі запечатаны, міне қараңыздар. Көп кідірмей сіздермен бірге ашайық достар. Міне ашайын деп жатырмыз. Опа. Міне қараңыздар достар, запечатаны. Міне запечатаны iPhone-ды мен сіздермен бірге ашам. Міне достар, запечатаны iPhone мен аштым. Серийниктарын өздеріңіз қараңыздар, міне қараңыздар. Мына жерде бүйтіп жазып қойыпты. iPhone 6 Gold. Достар, iPhone 6 Gold, менде алтын түс екен бұл. Қазір алтын түс екен, сіздермен бірге көреміз. Міне достар, iPhone 6 S. Ал ашайық. Міне достар, iPhone 6 S. Опа. Міне қараңыздар достар, iPhone 6 S-ті қараңыздар. Міне достар, iPhone 6 S. Телефонға былай қарайтын болсақ, бұл оригинал екенін бірден байқауға болады. Мына жерде барлық евростандартпен мақұлданған, ең бастысы, және де қараңыздар. Міне. Сызықтары жоқ. Ешкім ұстамаған білініп тұр. Екі жағынан да, алдынан да, артынан да наклейка бекітілген достар. Қараңыздар. iPhone 6 алтын түстес iPhone-ды. Бұны мына жаққа қоя тұрайық достар, iPhone 6-ды. Ішінде комплектациясына не салып жүргенін сіздермен бірге көрейік. Міне достар, комплектациясын сіздермен бірге көрейік. Бұл жерде бізде наушник, зарядка USB, зарядтайтын қуаттағышы тұр. Міне сіздермен бірге
наушнигин көрейік. Енді наушнигин мен нанды Apple деген жазбасы бар екен. Бұны бұлай шешеміз. Бұл бұлай алынады Apple-дікі. Және бұны ашамыз. Бұны қазір наушнигті сіздерме тексеретін боламыз. Оригинал ма, оригинал емес пе. Және де дыбысын тексереміз, сіздерге айтамыз. Бұны бұл жақты қоя тұрайық. Міне де зарядкасы, мына жерінде Apple деген көрініп тұрмас сіздерге. Міне Apple дегенің эмблемасы тұр Apple компаниясының. Және қуаттағышын, міне қуаттағышының сырты қапталған достар. Және де бұны мына жаққа қойдық, және USB зарядка. Міне қараңыздар, USB зарядкасы, iPhone-ның USB зарядкасы. Енді қалыңдығына келетін болсақ, енді бір оригинал iPhone-ның USB екенін білініп тұр. Өйткені қалыңдығы менің ойымша жақсы. Міне қараңыздар, гибкости бәрі жақсы. Енді қытай сасымайды бір сөзбен айтқанда. Жарайды, бұны да мына жаққа қойдық, достар. Енді кезек осы iPhone-ға келді, осы iPhone-ды сіздермен бірге қазір қосып тезірек көрейік. Міне пленкаларын алып тастайын, достар, iPhone 6S-тің. Опа. Және алдыңғы күнде алып тастайық, достар. Опа. Я, достар, міне iPhone 6S. Қараңыздар. Бұл енді қазір бізге қосылып, iPhone 6S-тің қалай жұмыс істейтінін сіздермен бірге көрейік. Неге қабілетті екендігін, және де аккумулятор қанша процент екенін онда сіздермен көретін боламыз. Міне қараңыздар, қосылып жатыр. iPhone 6 корпусына келетін болсақ, достар, бәрі мына жерлерінің бәрі темір енді. Бұл бізді алдамаған. Міне қараңыздар, сіздерге қазір көрсетсем не болады? Дауыс шығып тұрма, шығып тұрған жоқ. Және де міне корпусын сіздерге былай көрсетсем болады. Міне қараңыздар. Міне корпусы. Міне. Міне қараңыздар. Жарайды, міне iPhone қосылды. Бұл жерде бізге тіл таңдарсың деп тұр. Тіл таңдайық. Қай жерден екенін таңдасын деп, Қазақстан дейміз. Міне достым, қазақ елі дегенді, қазақ жер дегенді таңдадық. Далені басайық. Міне бізден енді Touch ID жаңа қолдың сканерін сұрап тұр. Берейік. Міне қараңыздар. Бұл жерде қолдың сканер жұмыс істейді. Бұл керемет, достар. Бұл өзіңіздің жеке қауіпсіздігіңіз үшін. Завершено дейді, далені басамыз. Бұл жерде біз өзімізге құпия сөз таңдай аламыз. Міне құпия сөзді енгіздік. Енді программаны обеспечение сұрап жатыр бізден. Міне достар, қараңыздар, барлық установкасы бәрін жасап біттім. iCloud аштым. Ол iCloud-тың паролін мен жеңімпазға беретін боламын. Міне қараңыздар, достар, iPhone-ның бәрі істеп біттім. Енді міне мұқият қарасаңыздар болады, достар. iPhone барлығы дайын. Енді біз ең бірінші алдымен батарейкасының қанша процентке жасалғанын тексеретін боламыз. Бұл үшін настройкаға кіреміз. Және де аккумулятор деген табамыз. Және аккумуляторға кіреміз. Состояние аккумулятор дегенге басамыз. Міне қараңыз, достар, 100%. Бұл жерде сенімділігі 100%. Достар, бұл жерде 100% деген не мағына білдіреді? 100% дегеніміз жаңағы батарейканың новый, жаңағы астыңғы батарейкасы новый екенін білдіреді, достар. Бұл новый болса, көпке шыдайды деген мағына. Ал енді, достар, батарейканы тексергеннен кейін келесі біз тексеретін жайымыз ол бізде фотоаппараты. Достар, бұл жерде качествосы, фотоға түсу качествосы өте жоғары жасалған. Міне қараңыздар. Мысалға, мына чехолды түсірейік. Міне қараңыздар, чехолды түсіреміз қазір сіздердің көздеріңізше. 12 мегапиксельдік видео фотоға түсіреді. 12 мегапиксельдік түсіреді, қараңыздар. Міне қараңыздар, качествосы қалай. Өздеріңізде байқап тұрған шығарсыз, качествосы қалай жақсы екенін, қараңыздар, достар. Качествосы енді керемет, достар. Видеоға да түсіреді, Full HD видеода 4K-да түсіреді. Ең бастысы, достар, видеоны 4K-да түсіре алады. Бұл енді керемет, достар. Келесі енді тексеретін жайымыз ол бізде дауысын тексерейік. Дауысын тексеру үшін Safari-ға кірейік. Safari-ға кіріп YouTube-ты жазайық.
YouTube'ты жазып, YouTube'тан бір әуен қосайық. Әуен қосып көрейік, достар, қазір. Міне, качественный музыка дегенге кіреміз. Осы жерден бір разъел табайық, міне. Және осы бір музыканы қосып көрейік, сіздерге жақсы естілу үшін. Міне, достар, бар дауысы. Качествосын қараңыздар. Міне, качествосын байқаған шығарсыздар, достар, қалай керемет екен. Енді өзіміздің каналымызды іздеп көрейік. Қалай естіледі екен, міне, Керемет Нұр деген каналды ашайық. Бұл жерде бір видеомызды қосайық. Мына видео алдыңғы телефонға распаковка жасаймыз және осы телефонды біздің жеңімпазымыз ұтып алған болады. Осы видеода көріп кетеді, достар, ссылка видеоның астында болады. Бұл жерде екі сим карта саласыз. Бұл смартфонда енді әлеуметтік желілерді оңай сіз өзіңізге жүктеп ала аласыз. Я, достар, міне, дауысында естідік, камерасында көрдік, барлығы керемет екен. Және де ең бастысы серийный номерімен тексерейік. Міне, қараңыздар. Міне, достар, артында серийный номер болады. Міне, қараңыздар. Мына серийный номерімен мына жерде. Және коробканың артындағы бірдей келуі керек. Сол кезде ол оригинал деген мағынаны білдіреді. Міне, мына жерде серийный номер бар. Ол менде ол екеуі бірге келіп тұр. Сандарымен бәрі бірдей. Бұл оригинал деген мағынаны білдіреді. Мына кнопкаларына келетін болсақ, міне, бәрі істейді, достар. Touch ID-ді да тексерейді, достар. Міне, қараңыздар. Міне, ашып тұр. Мынау беззвучка, звучка, беззвучка қоятынымыз. Міне, беззвучка қойылады. Дауысы басылады. Шығарылады. Қараңыздар. Блокировкаға қойылады. Міне, достар, коды да бәрі істеп тұр. Бүкіл кнопкалар тексергеннен кейін, достар, енді бізде тексеретін жайымыз ол. Зарядкаға қойып көрейік. Зарядка ала ма, алмай ма? Сіздермен бірге тексерейік, бірақ оның қазір заряды негізі мейлінше телефонды әбден отырғаннан кейін зарядқа қойған дұрыс. Әбден дегенде қалай? 0% болған, 1% болғанда емес, бір 15% болғанда зарядқа қою керек. Бірақ сіздерге көрсетейін. Міне, қараңыздар. Міне, көріп тұрсыздар ма? Телефон зарядқа алып жатыр. Соны көрсеткім келді. Міне, зарядқасы істейді. Наушнигі. Наушнигі тексеріп көрсек. Болады. Міне, наушнигін қараңыздар, достар, қалай орап қойғаны. Наушнигін оригиналдығын тексеретін боламыз. Міне, наушник тұратын жерін тексерейік. Міне, қараңыздар, тұрамыз олай. Және де қосамыз қазір. Бұл жерде біз жаңа Safari-дан бір видеоны қосып, міне, достар, мен жаңа ғана наушнигін тексердім, қазір наушниктер шығып тұр, дауысы ұнап тұр. Кәдімгі наушниктерден шығатын, топовый наушниктерден шығады ғой дауыстар, сондай наушник болып шығып тұр. Жарайды, бұны алып тастайық. Бұнымен біз бәрін шештік, достым. Бұл жерде ең бастысы сим карта оқи алады, міне, қазақстандық сим карталарды оқи алады. Және де айфонға келетін болсақ, достар, осы айфонды менің бір подписчигім ұтып ала алады. Мына чехолға салып көрейікші, достар. Стеклосы бар. Және де, достар, бір айтарым, бұл жерде iPhone өзі стекломен келген. Міне, байқап тұрған шығарсыздар, iPhone өзі стеклода жабыстырып тұр. Бірақ еще қосымша маған стекло салып жүрген екен. Чехолды да көрейік. Маған келе ма, келмей ма, iPhone-ға тұра ма, тұрмай ма деген сияқты ол. Мен мына өтірік екен ғой. Көрейік. Чехолдың өзі де жақсы, мына жерлері шығып кеткен. Ұстауға қолдан тайып кетпеуге жақсы екен. Чехол өзі ровна келе алды, достар, қараңыз. Чехол тура өзінікіне келе алды. Арты бәрін қараңыздар. Қалай екен. Жарайды, бұл чехолды алып тастайық. Осы айфоннан түсірілген фотоларды мен қазірге видео түсірген видеолардың бәрін экранына көрсететін боламын. Ол качествосын өзіңіз қарайсыздар. Мен сіздерге қазір качествосын жеткізе алмай тұрмын. Сондықтан өздеріңіз қарайсыздар. Міне, достым, біз тура қазір міне айфонның өзімен түсіріп жатырық. Мені қазір түсіріп жатқан, міне осы қазір түсіріп жатқан видеом осы айфоннан түсіріліп жатыр. Қалай графикасы бәрі,
графика, видеоның бәрін, качество сапалылығын бәрін өздеріңіз көре аласыздар міне. Қандай сапалы екен. Менің ойымша видео өте сапалы. Және де дауысы да жақсы естіліп тұр деген ойдамын. Міне қараңыздар, қалай оқылады барлығы. Міне барлығы анық көрініп тұр. Және де достым, айта кететін бір жайып бар. Осы iPhone-ды жеңіп алатын адамға, міне мен қазір түсіріп жатқан iPhone-ды жеңіп алатын адамға 1 жыл гарантиясы бар. Міне 1 жыл гарантиясы, міне мына документ арқылы ішіндегі және де мынаның ішінде документтері бар. Міне мынау арқылы дәлелденеді. Осыны жоғалтпауыңды сұраймын. 1 жыл гарантия. Бір тағы бір сыйлығым бар. Осы iPhone-ға, міне мына iPhone-ға мен өзім видео түсіріп саған тілек жолдайтын боламын. Хей достым, енді бәріне келетін болсақ достар, бұл оригинал деп 100% мен айта аламын. Өткен мен барлық керек деген заттардың бәрін тексердім. Енді мен нақ сеніммен сіздерге 100% оригинал iPhone деп айта аламын. Өткені бұл барлық жаңағы талаптарға сай келіп тұр. Мен қарайтын, мен тексеретін талаптарға сай келіп тұр. Я достар, хей достым, міне осы iPhone-ды ұтып алу үшін, достым, міне қараңыздар, міне iPhone, осы iPhone-ды ұтып алу үшін, достым, саған тек қана 5 шарты ғана орындау керек. Ол үшін менің каналыма жазыл, міндетті түрде қоңырауды басып, осы видеоға лайк басып, және осы видеоны 10 досыңа жіберу, және комментария қалдырып кету, және осы шарттардың бәрін орындаған болсаң, достым, біз жеңімпазды Лизанори программасы арқылы таңдайтын боламыз. Әдеттегідей, сіздерге біреу жазса, сен осы керемет тұр арнасынан iPhone-ды жеңіп алдың, доставкасына 500 теңге салып жер десе, достар, алданбаңыздар. Сіздерге мен өз жеңімпазымды көрсететін боламын. Жаңағы программа арқылы және жеткізілуі үйіне шейін бәрі тегін. Сіз өз қалтаңыздан ешқандай ақша шығармауыңыз керек. Және де достар, осы iPhone-ның жеңімпазын тікелей эфирде сіздермен бірге таңдайтын боламыз. Тікелей эфир Instagram-да және YouTube желісінде болатын болады. YouTube желісінде тікелей эфир болатын YouTube желісі осы видеоның астында ссылкасы болады. Сол ссылка арқылы өтіп соған жазыла аласыздар. Instagram желісінде ссылкасын қалдырып кетемін, ол жерге де жазылып, сол жерден тікелей эфир көре аласыздар. Достар, бұл iPhone-ым маған несімен ұнады дейсіздер, маған бұның фото түсіруі өте қатты ұнады, және жаңағы микрофон дейді, қабылдау микрофоны тоже таза қабылдайды екен, сонысы маған қатты ұнады. Және біз қосқаннан бергі батарейкасы, жаңағы біз қосқаннан бергі қуат көзі әлі тұр достар. Бұл өте керемет нәтиже достар. Осындай iPhone-ды өзіңіз заказ беремін десеңіздер, сатушыға және осы ссылка арқылы өтіп сатып ала аласыздар. Бұл iPhone-ның бағасы достар 40,000 теңге. Міне қараңыздар, 40,000 теңгеге достар оригинал iPhone. Достар, өзіңіз естіп тұрсыздар ма? 40,000 теңгеге оригинал iPhone алу деген бұл керемет нәтиже. Өйткені қазіргі бұндай iPhone-дар, iPhone 6s-тар 150,000, 120,000 теңге тұрады. Бұны мен не айтқым келеді достар? Қытайдан AliExpress-тен заказ беруге болады. Өйткені мен жаңа сіздермен бірге тексердім, серияның номерін тексерттім, камерасын тексерткіздім, дауысын да тексердім, бәрін тексердім, қандай важный аспекттар. Мен даже міне қолыммен ұстап тұрмын сіздерге, міне мына качествосында былай-ақ тексертіп, былай-ақ көрсетіп тұрмын, қалай жақсы екенін качествосын. Енді өздеріңіз көріп тұрсыздар, видеода көріп тұрғандарыңыздай качествосы, сапасы бәрі. Маған қатты ұнады достар, сіздерге ұнаған болса осы видео сіздерге қандай да бір көмегін тигізіп, бір қандай да бір жақсы ойлар қалдырған болса, тегін конкурсымызға бар болғаны 5 шарт қана орындайсыздар, сол арқылы сіздер жеңімпаз бола аласыздар достар. Сіздермен бірге болған керемет Нұр арнасы осы каналға жазыла кетіңіздер достар. Я достым, аяғына шейін көргеніңе рахмет. Біздің каналымызға міне подписаться деген кнопканы басып кет достым, подписаться және жанындағы қоңырауға да басып кет. Ең бастысы достар, осы iPhone бір подписчигім жеңіп алады. Я достар, видеоны аяғына шейін көргеніңе рахмет, саған көп-көп алғыс. Келесі кездескенше достым, сау болыңыздар, біз әлі жүздесеміз. Дидарласқанша достым.